Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күнделек бағдарламасы қаламызда өтетін мәдени шаралар туралы таныстыратын мен әйгерім Шыңғыс қызы. Құрметті ақтөбеліктер, сіздерде Ресейдің жетекші лор дәрігері медицина ғылымдарының кандидаты Морозов Александр Игоревичтің қабылдауына жазылуға керемет мүмкіндік бар. Ақпан айына жазылым ашық. Сенім клиникасы базасында Морозов Александр құлақ, тамақ және мұрынның әртүрлі патологиялар бойынша қабылдау жүргізеді. Және мұрын қалқасы, мұрын жанында қойнаулар операцияларының барлық түрін орындайды. Толық ақпаратты 41-51-51-8-778-303-68 номерлер арқылы біле аласыздар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласын насихаттау мақсатында Ақтөбе қаласының 150 жылдығына арналған өнегелі отбасынан керегесін кеңейтіп, берекелі шаңырақ құрған, рухани тәрбиенің жемісін көріп отырған халықаралық республикалық байқаулар фестивальдерінің жеңімпаздары Шашу халықтық Жетесовтер отбасылық ансамблінің «Өнерге құштар әулет» атты концерті өтеді. Өтетін уақыты 22 ақпан сағат 18:30, ал өтетін жері Тахояқтанов атындағы драма театр. Ақтөбе қаласының 150 жылдығына орай қаламызда екінші мәрте кәсіпқой бокс кеші өтеді. Билет алып осы кешке келсеңіз, бір жанның баспаналы болуына үлесіңізді тигізесіз. Себебі барлық билеттен түскен қаржы Харекет қайырымдық қорына аударылатын болады. Бокс кеші 27 ақпан жекпе-жек сарайында өтеді. Ән серқауым студенттер сарайында 25 ақпан сағат 19:00-де Әлді Жаппар Әлқожаның «Оригиналсың» атты ән кеші өтеді. Енді кино әлеміне назар аударайық. Локомотив кинотеатрынан «Айка» киносын көре аласыздар. Бұл фильмде басты рөлді сомдаған Самал Ислямова 71-ші Кан фестивалінде «Үздік әйел» рөлі номинациясын жеңіп алған. «Айка» киносының желісі Мәскеуде жұмыс істейтін қырғызстандық әйелдің мүшкіл жағдайы туралы. Күн көріс қамымен заңсыз жұмыс істеп жүрген қырғыз қызы Айка қайырымсыз қала өмірімен өзі сияқты тағдырлас тұрғындары байланыстырылады. «Айка» киносын Локомотив кинотеатрынан көруге асығыңыздар. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданында қар жаумайды, күндіз 4 градус, түнде -18 градусқа дейін төмендейді. Алғадағы температуралық көрсеткіш күндіз 4, түнде -17 градус көрсетеді. Күн бұлтты. Хромтау ауданында қар жауады, термометр бағаны күндіз 5, түнде -16 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 5, түнде -18 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 3 градус көрсетсе, түнде -12 градус. Қар жауады. Балаңызда артық салмақ бойы мен физикалық дамуының арта қалу байқалама. Ендеше сіздің балаңызға эндокринологтан кеңес алу қажет. Сенім клиникасында консультацияны тәжірибелі эндокринолог дәрігер Алибаева Арайлым Әлімжан қызы жүргізеді. Алдын ала жазылу үшін 53 00 53 50 26 50 номерлеріне хабарласыңыздар. Сіздермен бірге болған мен әйгерім Шыңғыс қызы, ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.